Жаңа құрылым бір үй, бір бірлестік, бір есепшот қағидасына негізделген. Тұрғындар өз үйлерін өздері басқарады. Яғни үйді күрделі жөндеуге қаражатты өздері жинайды. Кем-кетікті өздері келісіп отырып түгендейді. Және сол қаражаттың түсуін, және ақшаның мақсатты жұмсалуын өздері бақылайды. Жаңа жүйені қолдағандардың бірі Мәшкір Жүсіп көшесі 5 мекен жайындағы үй тұрғындары қарапайым серіктестік құруға шешім қабылдады. Мы создали ПТ. Қарапайым серіктестік құрдық, себебі үй шағын ғана. Сондықтан өзіміз қолға алуды шешті. Ешкімге қол жайып қарап отырмай, үйдің жөндеу жұмыстарын тағы да басқа да жұмыстарды өзіміз қолға алмақпыз. Біз келісім шарт жасап, қол қоюға дайындап қойдық. Міне, 1 шілдеге дейін барлығын дайындап бермек бізге. Және біз қарапайым серіктес ретінде қызмет жасай бастаймыз. Ағымдағы жылдың 1 шілдесіне дейін басқарудың жаңа түріне көшу қажет. Әйтпесе коммуналдық қызметтердің үйге қызмет көрсетуі тоқтайды. Тұрғын үй инспекциясы қызметкерлері тұрғындармен тұрақты түрде кездесулер өткізіп, жаңа ережелерді түсіндіруде. Для тех, кто не успеет. 1 шілдеге дейін үлгермегендер қызмет көрсетусіз қалады. Себебі 1 шілдеде барлық пәтер иелері кооперативтері жойылады. Жаңа мәртебе алып, коммуналдық қызмет көрсетушілермен келісім шартқа отыру керек. Яғни жарық, су, жылуды тиісінше алу үшін сенімді тұлға немесе мүлік иелері кооперативінің төрағасымен келісім шарт жасалады. Бүгінгі таңда қаламыздағы пәтер иелерінің 50% қарапайым серіктестік және мүлік иелері кооперативін құрып үлгерді. Барлық қосымша ақпаратты энергетиктер көшесі 62 мекен жай бойынша тұрғын үй инспекциясы бөлімінен немесе 34 73 47 34 73 53 телефондар арқылы алуға болады.